кеш бүгінгі видеомызда балалар мен үлкендер тақырыбында 7-сынып қазақ әдебиеті 3-90 бойынша 2-ші бөлім талдауын жасайтын боламыз. Жалпы бізде 15-20 минут уақыт берілген. Бірінші тапсырманы тоқталатын болсақ, жау тылындағы балалардың тапсырманы орындаудағы бір сәтін көзқарасыңызбен, өз көзқарасыңызбен дамытып жазыңыз. Серпін Бористің қандай бойына қандай қасиеттер байқалады дейді. Осы тапсырманы орындау керек. Және екінші тапсырмада Тәмшіқара шығармасындағы ауыл тұрмысы балалар бейнесі бойынша төмендегі сұраққа жауап беріңіз деді. Шығармадағы адамгершілік, шыншылдық, қайырымдылық, достық сияқты қасиеттер қандай көрінді. Дескрипторға тоқталатын болсақ, бір түсінікті. Жау тылындағы балалардың тапсырманы орындаудағы бір сәтін өз көзқарасымен дамытып жазады. Және шығармадағы оқиға желісін интерпретациялайды. Серік пен Бористің бойынан байқалған қасиеттерге өз көзқарасын білдіреді. Яғни осы үшеуін біріктіріп толық түрде жазып шықсаңыздар болады, немесе әрқайсысына жеке жеке тоқталсаңыздар болады. Бұл жерде тапсырманы орындау әр баланың өзінің жеке орындау құқында. Екінші тапсырма бойынша кейіпкерлер бейнесін сұрайды, сұраққа жауап береді, шығармасын айтады және айтады дұрыс сұрағын сақтайды деген. Енді бұларда шығарма үзінділерін жатқайтумен, жатқайтудағы сұрағын сақтау, бұл уже әр баланың өзінің орындауы кезіндегі байқалатын қабілеттері. Сондықтан біз бұл жерде кейіпкерлер бейнесін сомдаймыз және сұраққа жауап беруді осы тапсырмада талдап көрсетіп кететін боламыз. Енді бірінші тапсырмаға тоқтайтын болсақ, Серік пен Бористің бойынан қандай қасиеттер байқалатындығы туралы біз толығымен өз ойымызбен өзіміздің қаншалықты жаза аламыз, сондай жаңағы өзіміздің ойымызды қорытып осы жерде жазып кететін боламыз.
Так, екінші тапсырмамызға өтейік. Тәртіп қара шығармасындағы ауыл тұрмысы балалар бейнесі бойынша төмендегі сұраққа жауап беріңіз дейді. Шығармадағы адамгершілік, шыншылдық, қайырымдылық, достық сияқты қасиеттер қалай көрінді дейді. Олай басын, жалпы шығармада адам бойына сіңіретін жақсы қасиеттер өте көп. Яғни олар әдепті, ұқыпты адамдар, яғни осы тәмші қара шығармасындағы Шаныштайдың жаңағындай жақсы қасиеттерінің бәрі, мейірімділігі, досын үнемі қолдап жүргендігі, осының барлығы жақсы қасиеттерге жатады. Оларды біз яғни Шаныштайдың жаңағы Ертайдың ешкім байып қалмаған суретшілік қасиетін дамытуға себепші болуынан байқаймыз. Тағы да басқа осындай бір көріністерден байқауға болады. Так, олай болса, келесі тема айтымды қалдырамын.